Қайырлы күн достар. Бүгін мен барлық үйде табылатын қолжетімді ингредиенттермен өте дәмді пирог жасайтын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен айранға ұнтақ жармасын салып, жақсылап араластырып, беті жабулы күйінде қалдырамыз. Ұнтақ жармасы айранның ішінде беті жабулы күйі тұрып, ісініп жұмсаратын болады. Оған 20-30 минут жеткілікті. Содан соң оған қантты, жұмыртқаны және сұйық май, ұн, қопсытқышты салып, жақсылап араластыратын боламыз. Барлығын жақсылап араластырып болған соң, шамалы сары май жағылған формамызға барлық массаны құямыз. Содан соң оны толықтай біркелкі болып пісу үшін дәл осындай етіп жасаймыз. Сосын 180 градуста қызып тұрған пеште толықтай пісіріп аламыз. Неке достар, дәл осылай пісіп шықты. Өте қолжетімді әрі оп-оңай дайындалады. Мен пирогтың бетін қант ұнтағымен әсемдедім. Бұл міндетті емес. Өздеріңіз қалағандай әсемдесеңіздер болады. Сіздерге жасап көруге кеңес етемін. Міндетті түрде жасап көріңіздер және де каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.